Примерно догадываюсь. Айтпай қояйыншы. Ту, сен де бастадың ба? Айтпай қояйын, айтпай. Жоқ, енді әркімнің жеке өмірі ғой. Может, мен де қателесіп отырған шығармын, бәлкім. Қателессең, қателестің деп айтады ана жерде. Камерадан шықты қазір, біз қарап отыр. Сенің нұсқаң? Аха, менің нұсқам ба? Сержан ау, походу. Сержан ба? Жоқ, сержан емес. Менің өзімнің нұсқам. Өтіріктен айта салды ғой. Жоқ, шын, менің ойым сол болған да просто. Сержаннан ақыл сұрайын деп отырған кісі қалай сержан болуы мүмкін? Онда білмедім, онда. Журналистсің ба? Иә. Өзіңді журналистпін деп есептейсің бе? 50-50. Неге 50-50? Себебі қазір журналистика саласынан біраз алыстап кеттім. Бірақ үзілді-кесілді тастап кеттім деп айта алмаймын. Бірақ как бы бывших журналистов не бывает дейді ғой, бір сөзбен айтқанда. Сол себепті өзімді 50-50 деп санаймын да. Дегенменен жүрегің осы салаға тартып тұрады. Енді бәрібір қанда бар нәрсе оған тартып тұрады, оқыған мамандығың болғаннан кейін бәрібір де осы салада жүру керек қой. О, абзал. Ау. Өте терең әңгімелер бар, сенімен талқылайтын. Кез келген сұраққа жауап беруге дайынсың ба? Негізі бір уақыт аз ғой деймін, по-моему. Әйтпесе сіз мені журналист ретінде білесіз, кез келген әңгімемен, кез келген сұхбатта, кез келген тілде сөйлесем. Кез келген сұраққа жауап беремін. Кез келген отбасы жайлы тақырып, ара қатынас жайлы тақырып. Ара қатынас, отбасы, бәріне жауап беремін. Қайда кеттің сен? Қайдан? Қалауымнан шыққаннан кейін ба? Ой, бой, дайын тұрған келін бар. Мен кеттім Шымкентке. Қызды көрмесем болмайды, атасымен сөйлесті. Иә, иә. Дедің де содан кейін? Жоқ, расымен де иә, болды. Шынымен. Өлдім, сүйдім, күйдім демейін. Өзімнің адамын тапқандай болдым. Көңілімден өте қатты шықты ол қыз. Мамамен де таныстырдым. Негізі ол қыз Жаңақорған деген жер білесіз ба, Қызылорда облысының сол жақтың қызы болатын. Негізі оның үй ішіне барып, мен Жаңақорғанға барып, ата-анасымен таныстым. Как положено, барлығы ойдағыдай келе жатты негізі. Сосын? Сосын... Соңында мынандай бір жағдай болды. Мінезіміз жараспай қалды десең, қазір мынаның бетіңе лақтырамын. Жоқ, мінезім жараспай қалды, араға шықтық, кедергі болды деген негізі өтірік болып қалады. Себебі мен қалауымнан кеткен кезде барлығына дайын болып кеттім ғой. Халықта мені шынымды айтайын, осы әңгіменің негізі тоқатерін қою керек болып отыр. Халықта менен сұрады, әлі де сұрайды менен. Мен қазір Инстаграм тоқтап тұр. Неге? Себебі халық не салсам да, қызың қайда, қызың қайда, Шымкентте пойызда қызың қайда деп әрдайым сұрайды. Сөздің ашығын жауап бере кетейін, иә, ол қыз болды, шынымен болашаққа деген ол мен көзім, көз қарасында болды, ол қызды айтты. Сосын бір арамызда бір кикілжіңдер болып қалды, сөйтіп кішкене бір ұрыстар болды. Сол кезде ол қыздың келіп менен бір сұрақ қойған болатын, маған сен маған шынымен үйленуге дайынсың ба деп. Мен айттым, дайын болмасам қалауымнан кетемін ба мен? Дайынсың сол. Дайын, иә. Ол да мен де саған тұрмысқа шыққым келеді деді, бірақ соңында келген кезінде сөйтсем мен күтпеген жағдай болды. Бұл қыз Шымкентте тұратын ғой өзі. Шымкентте тұратын үйін көрсеңіз, зәулім сарай астындағы көлігін көрсеңіз, анау мынау адам аламайтын. Сөйтсем бұл қыз бір дөкейдің деп айтпай қояйын, енді бір үлкен әйел бала шағасы бар азаматтың көңілдесі болып шықты. Көңілдесі, любовницасы болып шықты. Уфу. Вот. Сюрприз. Қош. Ну, мен де тура солай болғам, қойш, шынымен ба, не деп. Бірақ амал нешік деген әңгіме ғой бұл жерде. Ол алып қашпа әңгімелерден естігенің бе, жоқ әлде өз көзіңмен? Өз көзіммен көріп, былай үстінен түскен сәтім ғой. Уф, ауыр ғой бұл. Ауыр, ауыр болғанда мен сізге былай жауап берейін, қазір сіз мен біліп отырмын, қиын болды ма саған, қиналдың ба деген сұрақтардың келетінін біліп отырмын. Оңай болмаған мәлім енді. Иә, оңай болмады, бірақ мені мына нәрсе жеді да, іштей. Ол қызды жоғалтқаным емес, иә? Мені жеген нәрсе эго дейді ғой. Мужское эго. Алданып қалдым. Иә, да тебя же обманули, да тебя же вокруг пальцев обвели, да тебя лоханули, ты это так оставишь дегендер, осы нәрселер. Как с этим жить? Да, как с этим жить деген сұрақтар действительно менің кәдімгі жеді мені, шынымды айтайын. Мәссаған. Мен оны қалай білдім? Жалпы бір ұрсып қалдық өзінен өзі. Болмашы нәрсеге. Сол Инстаграм үшін ұрсып қалдық. Содан жұмыстан кейін шықтым да,
бірден самолетке билет алып, Шымкентке кетіп қалдым. Айтпадым, звандаған жоқпын, ештеңе қылған жоқпын. Үй жағына барсам, үй жағында көлігі тұр. Бір бұл қызға звандаймын, біреумен сөйлесіп жатыр, сөйлесіп жатыр, сонымен тұрдым да. Ақыры алды. Айтам, қайдасың дедім. Түркістандамын дейді. Көлігің тұр ғой үйіңнің алдында. А сен келдің ба? Иә, мен келдім. Түркістанда, бұл постоянно Түркістанға кеттім, ағамның үйінде, ағамның үйінде телефонмен сөйлесе алмаймын деген халық қашпай әңгімелерді айтатын ғой маған. Сөйтіп, а, все хорошо, мен айттым, мен өзімнің отношениям білу үшін келдім. Ұзаққа келген жоқ. Не бар, не жоқ. Жоқ, мен ертең келемін, мені күтші деді. Мен айттым, кете берейін ба, күтейін ба? Жоқ, күт. Все хорошо. Күттім, сонымен ертесі күні бұл маған жазады, мен сенімен кездесе алмаймын, жұмыстарыма мен Сарыағашқа жіберіп отырмын. Звондаймын, алмайды. Содан не керек, бірден такси ұстадым да, бірден үй жағына бардым, көлігі сол күйі тұр. Охранник жігіттерге бардым, сосын үйінің жанында көлік жуу бар ма? Көлік жуушы жігіттерден сұрадым, бәрінің айтатын бір әңгіме. Ей, жаңа маркасын айтпай ақ қояйын, осындай машинаға отырып кетіп қалды. Ей, оны танисыңдар ма? Ей, танимыз ғой, осында, осында, осындай кісі ғой дейді. Е-мое, деймін. Кезінде ол кісі маған шыққан болатын себебі. Инстаграмыма жазып. Инстаграмға маған жазған болатын. Номерін жазып жіберді, жай, набери меня деген сияқты, типа маған хабарлас деп. Сол кезде қыздан сұраған болатын, қыз как раз Алматыда болатын. Қыздан сұраған болатын, бұл кім деп. Бұл менің өткенім, маған сенен басқа ешкім керек емес, это мое прошлое, я прошлое оставила в прошлом, мне только ты нужен деген әңгімелер айтқан ғой. Сол кезде мен ана жігіттердің айтып берген ақпаратынан мен түйін түйдім да. Сол адаммен кетіп қалып тұр ғой ол енді. Сөйтіп түйін түйдім да, содан кейін аха, жарайды дедім да, қойдым. Негізі халыққа да қызық болып отқан шығар, айта кетейін, осы алла бұйыртса бір екі-үш күндіктің ішінде деп айтайын, менің инстаграм бақылап жүріңіздер, кімнің қызы, қай жердің қызы, ата-анасы кім, тегі кім, мен сіздерге бәрін екеуміздің суретімізді салып беріп, полностью айтып беремін. Неге? Себебі ертеңгі күні бұл қазір менің білуім бойынша бұл қыз қазір Астана қаласында тұрады. Астана қаласында тұрады, қазір Қазақстанның бір белді бір авиакомпанияларының бірінде бортпроводница болып істейді. Ол жақтан да негізі ақпаратта керіліп жатыр ол қыз туралы. Демек әлі де өмірін зерттеп жүрсің ба оның? Жоқ, зерттеп жүрген жоқ, просто менің ол авиакомпанияда именно танысым көп та. Иә. Солардың бәрі айтады, е, сенің ана бұрынғы қызың бар ғой, осында осындай әңгімелер жүріп жатыр ғой, оның артынан сен білесің бе? Бопты деймін мен, не деймін мен басқа ол жерде. Ертең бұл дәл мені алдағандай басқа біреуді алдап кетпейтініне, біреудің өміріне балта шаппайтынына кім кепіл? Бірақ сенде қазір бір үлкен реніш сөйлеп тұрған сияқты, иә? Реніш болғанда, қалай айтсам болады, я очень мстительный человек. Уф, ол жаман қасиет. Ол білем, я, ол жаман қасиет. Және де ол қасиеттен мен арыла алмадым. Жоқ, бұны өзің ойлашы, мысалы, жарайды. Қыз қателік жасады, оны мойындайыз. Оны бізде мойындаймыз, жалпы егер сенің айтқаның рас болса, бұл енді үлкен қателік қыз үшін. Бірақ қыздың тарапынан қарап көргім келіп тұрды қазір, өйткені журналистика соны талап етеді, екі тараптан да қаралы. Қыздың қандай себептері болғанын, қыз ол жігітпен сол күні не үшін кездескенін сен біле алмайсың. Мен білем. Мүмкін, мысалы, түсіндірген шығар жағдайды, хабарласпай енді абзалға, біз енді үйленейін деп жатырмыз деп. Осы оқиғалардың бәрінен кейін ол қызбен біз кездескен болатынбыз. Вот. Шымкент қаласында кездестік, Алматы қаласында чисто случайно кездесіп қалдық. Шымкент қаласына мен жұмыс сапарымен барған кезде де кездескен болатынбыз. Сол кезде жылап тұрып әңгімесін айтып берді, әке шешесіне деген өкпесін анау мынау, әке шешемнен махаббат көрмегеннен кейін осы адаммен кетті. Бұлар екеуі сөйтсем, оу, мен жастығыз ғой, 92 жылғы. Сол университет қабырғасынан бері бірге екен бұл екеуі. Жарайды, бірақ сол қыздың қазір масқарасын шығарып, бүкіл елге жариялап, бұл шу шығарғаннан не табасыңыз? Ертең мысалы, өзің ойлайсың, түсінбейсің бе? Қазақ қызы үшін бұл өте ұятты дүние. Кімнің қызы екенін жариялайын деп жатсың, отбасын жариялайын деп жатсың, иә? Сен алданғаныңды білдің, Аллаға рахмет айтуың керек. Ертерек алданып, алданғанымды сезіп, осылай үйленіп кеткеннен кейін белгілі болмағанына рахмет деп. Кәдімгідей, мен сенің орында болсам, бір қой сойып, бір құран оқытатын едім. Бірақ сен қазір осы өшіңді алғың келіп тұр, ал жарайды, осы ақпаратты жарияладың. Оның ешбір кінәсі жоқ, ата-анасының атын әшкерледің. Ата-анасы біледі ғой.
жоқ, енді сен білет деп айтып отырсың ғой. Жарайды, енді бұның бәрі әшкерленгеннен кейін, біріншіден ол отбасына үлкен дақ түседі, екіншіден ол қыздың басына үлкен дақ түседі. Ертең ол қыз осы ақпарат бүкіл Қазақстанға жайылып кеткеннен кейін қаншалықты Қазақстанда өмір сүре алады жалпы, иә? Өйткені біздің қоғам бұндай жағдайларға өте сондай қатаң қарайды. Иә, өте қатаң қарайды. Ертең мысалы өзіне өзі қол жұмсаса, соған кінәлі боламын деп ойламайсың ба? Ол өз-өзіне қол жұмсайтын қыз емес. Деп ойлайсың сен, ал болса ше егер? А-а, это никак. Это вообще этот вариант даже не обсуждается. Байқа, жоқ, әрине, сенің Инстаграм парақшаң не жариялайым десең өзің білесің, бірақ дегенменен бұл кек қайтарудың соңы ешқашан да жақсылыққа апармаған. Оны білемін. Өйткені осылай кектен кек, кектен кек, кектен кек үлкен соғысқа, үлкен дауға, үлкен көз жасқа алып келетін дүние. Мен просто мынандай нәрселер дейсін. Мен негізі жариялайтын болсам, бұрыннан-ақ жариялап тастар едім, егер де. Жарияламадым, соған қарағанда біреу тоқтатқан ғой. Біреу тоқтатқан кезде менде бір жағынан жаңа эгом басым болды, бір жағынан аяушылық болды менде бұл қызға. Қазір аяушылық бір жаққа кетіп қалды. Жоқ, бірақ содан кейін мен осы жақын арада Түркістан қаласына бардым. Аха. Түркістан қаласында где-то бір сол кезде бір 3-4 күн ба Түркістан жүріп қалдым. Сол кезде бір қыздармен таныстым, үйттім-бүйттім. Сол кезде сөйтіп Құдайдың құдіреті деймін де, сол қыз именно сол менің бұрынғы қызымның жақын құрбысы болып шығады ғой. И ана адаммен, жаңағы ер азаматпен таныстырған дәл сол қыз болып шығады ғой. Соны Құдай менің алдыма келіп тұр ғой. Сосын сол кезде сол қыз айтады да, негізі ол кісіге ұсталған сен ғанасың дейді да. Негізі ұсталмағаны қанша абзал деп ше, ұсталмаған жігіт қанша дейді да. Сонда Шахмырза, сұрақ, бұл әлі қанша жалғасу керек? Білмеймін енді. Сондай өзіңнің жеке этикаңның мәселесі ғой. Иә. Әрине қыз тарапынан. Жоқ, мен білемін. Қателік бар. Өмірін сындырып тастауым да мүмкін, мен оны білемін. Бірақ бұл жігітше ме? Ау. Жігітше ме? Бұл бір жағынан алып қарайтын болсақ жігітше емес, бір жағынан это уже называется мужская солидарность. Бұл менен кейін қанша жігіт талдайды, маған дейін қанша жігіт талдады. Сондықтан абзал, ақымақтық жасадың. Қалауымнан кетпеуің керек еді дейсіз. Қызды қалауымнан таңдаған кезде көрерменнің өзі осы заттың бәрін әшкерлеп беретін еді. Көрерменнің өзі айтып беретін еді. Демек сол бір тексерістен өткен үміткерлер ғана нәтижеге жетеді бізде. Қалауымнан шыққан күні осындай дүниеге тап болдым дейсің. Шыққан күні емес, екі айдан кейін примерно. Жоқ, енді сол қыз үшін шықтың ғой. Негізі иә, болды дедім да. Мені просто ана, мен мына нәрсені дұрыс деп таппадым да, мен қызым бар және де мен мына жерде үміткер күтіп отырмын. Мен сонда кімді алдап отырмын, халықты ма, сіздерді ма деген ой ғой, өзімді ма? Бұл бір ұзақ әңгіме болайын деп тұр және саған бұл бірнеше сұрақ қоюым керек еді. Негізі иә, ол наргизден кейін енді отырғаннан кейін понятно ғой. Дүйсенбі келесің ба? Келейін ба? Келші. Обязательно. Жалғастырамыз ба? Болды. Кетсін. Неге? Өйткені қазір 12 минут қалды, дәл 12 минуттан кейін қалаулым сен бағдарламасы басталады. Және де жаңа үміткерлер, жаңа қызықтар бар. Оның үстіне бүгін ұстаздар күні, ұстаздар күнін құттықтап кетеміз. Жадыра құтты болсын. Иә, жалпы Қазақстанның барлық ұстаздарын бүгінгі мерекесімен құттықтаймын. Күтпедім осыншама үлкен бір әңгіме мәселемен келеді екен деп абзалдың. Жоқ, мен бұны айтпайын деп ойлағам негізі. Қойшы деп жүргенмін. Мені көргеннен кейін шабыстанып кеттік. Не болды дегеннен кейін уже мен уже қой, нүктесін қояр сәтті келген шығар деп ойладым. Ендеше дүйсенбі күні жалғастырайық, бірақ менің кеңесім ана жариялау мәселесі жайлы ойлан әлі. Өйткені әрине сенің ішкі бір өкпең кегің бар шығар, бірақ еш бұл мәселеге қатысы жоқ адамдар да зардап шегіп қалуы мүмкін. Сондықтан ойлан өзің тағы да. Мен сенің орнында болсам, бұл мәселені Аллаға тапсыратын едім. Вот именно, мен Аллаға тапсырып, жүзім бумеранг деп жүре алмайтын адаммын ғой. Жарайды. Ендеше жалғасын дүйсенбі көреміз. Алыстамаңыз. Сау болыңыздар.